Ресейдің төл валютасы болса, күн сайын құлдырауда десек те болады. Бүгін оның долларға қатысты бағамы соңғы 6 айдан бергі ең төменгі шегіне жетіп, Мәскеу биржасында 1 доллар 65 рубль 85 тиынға бағаланып отыр. Ал дүйсенбі күні 1 доллар 65.41 рубльге саудаланған еді. Және сарапшылардың пікірінше, тамыздың соңына дейін рубльдің америкалық валютаға қатысты бағамы тағы құлдырап, 1 доллардың бағасы 70 рубльге дейін жетуі мүмкін.